Жаңа жылды жаңа қоныста қарсылайтын отбасылар саны артты. Бүгін Орал қаласында 216 пәтерлік тұрғын үй қолданысқа беріліп, пәтер кілттерін облыс әкімі Ғали Есқалиев салтанатты жағдайда табыс етті. Толығырақ тілші сюжетінде. Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында бой көтерген тұрғын үй баспана кезегіндегі азаматтарға берілді. Бұл санатта көпбалалы және мүмкіндігі шектеулі бала тәрбиелеп отырған отбасылар, жетім балалар мен ата-ана қамқорлығынсыз қалғандар және әлеуметтік тұрғыда аз қамтылған басқа да жандар бар. Нысанның жобалық құны 1,8 миллиард теңгені құрайды. Бұл елбасымыздың тікелей тапсырмасы бойынша салынып жатқан үйлер. Енді үйдің шарттарын білесіздер, бұл мемлекеттің меншігінде болса да, сіздерге жалға берілсе де, ол сіздердің үйлеріңіз. Барлық сіздердің қуаныштарыңыз үшін енді жаңа жыл сәтті болсын, отбасылық береке тілеймін баршаңызға. Үйлеріңізде қуаныш пен жақсылық тек салтанат құрсын. Енді құтты болсын үйлеріңіз. Жалпы аумағы 10 000 шаршы метрден асатын тұрғын үй құрылысын СКФ Отделстрой жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізген. Биылғы жылдың қорытындысы бойынша Алтын Сапа 2020 республикалық байқауының лауреаты атанған құрылыс компаниясының басшысы тұрғындардың жайлылығы үшін жұмыстың сапасына айрықша мән берілді дейді. Үйдің құрылысы 2 жыл бұрын басталды. Пандемия кезіндегі кедергілерге қарамастан қолданысқа беріп жатырмыз. Ондаған жыл бойы баспана кезегінде тұрған жандар үшін бүгін қуанышты күн. Тұрғындардың жайлы өмір сүру үшін құрылыс барысында барлық талапты сақтап, сапалы материалдарды қолдана отырып жұмыстандық. Жобаға сәйкес бұл үйде 216 пәтер бар. Оның 144-і бір бөлмелі, 78-і екі бөлмелі. Жаңа жыл қарсаңында баспанаға ие болғандардың бірі 6 бала тәрбиелеп отырған жаңа білімдер әулеті. Ғилман мен Айнагүл Жанабілевтер 6 баланың атанасы ғана емес, сонымен қатар 3 жиенің ата әжесі. Тұңғыш қыздары Ақтау қаласында тұрмыста екен. Үйдің кенжесі 1-ші сыныпта оқып жүр. Тұрғын үй кезеңінде тұрғандарына 6 жылдан асқан. Бұған дейін қала маңындағы ауылда пәтер жалдап тұрыпты. Бүгінгі енді көптен күткен қоныс тойымызға келіп жатырмыз. Ұзағынан болсын, көп балалы анамын, 6 баланың анасымын. Ұзақ күттік, бұл әр баланың несібесі бар дейді, енді балаларымның несібесі бүгінгі күнге бұйырып тұр екен. Біз сияқты мұқтаж көп балалы отбасылар басқа да осындай жақсы тілеп отқан өздерінің ұяларына баспана кезегінде тұрған отбасыларға осы жылда бәріне бұйырсын деп тілеймін. Жақсылықтармен келсін жаңа жылымыз. Динара Хабибуллина осыдан 5 жыл бұрын баспана кезеңіне тіркелген. Отағасы екеуі 2 ұл 3 қыз тәрбиелеп отыр. Осы кезге дейін туысқандарының үйін паналап келген олар жаңа баспананың арендалық төлемі отбасылық бюджетке еш ауыртпалық салмайды дейді. 8 мыңдай бұл айына коммуналдық шығындар бар қосымша. 10 мыңға шығатын болады көп болса. Осындай көп балалы отбасылардан мықты азаматтар шығады, азаматшылар шығады. Соған тілектеспіз. Ең басты балалар жақсы оқыса, спортпен айналысса, болашағы жарқын болады. Осында екі бөлмеден бастасын, сосын кейін кеңейтеді ол кергелерін. Бәріміз осында жерде бастадық, сондықтан құтты болсын. Бүгінде облыс бойынша 20 мыңға жуық адам баспана кезегінде тұр. 2020 жылы Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында 9 үй қолданысқа берілді. Оның жетеуін отбасы банкінің салымшылары иеленсе, тағы 2 баспана тұрғын үй кезегіндегі азаматтарға тапсырылды. Аяужан Кереева, Талғат Мұратбаев, Айдос Қисымов, Ақжайық арнасы.